Мүъминун деген сүрені оқып отырмыз. Сол бір үлкен ұстазымыз тәпсірлеп жатыр ана Мүъминун деген сүренің аяттарын. Сонда Мүъминун деген сүреде Алла тағала адамның жаратылысын суреттейді. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ дейді. Біз адамды бір жабысқақ балшықтан жараттық. Адам атаны айтып отыр ғой. Одан кейін барып кейінгі адамдардың барлығын ананың жатырында бір тамшыдан бастап жараттық дейді. Ол тамшыны біз кішкентай ғана тамшы қанға айналдырдық. Ол қанды біз мынандай жұдырықтай үйіған етке айналдырдық. Ол етті кейін сүйекке айналдырып, сүйекті етпен қаптап, оған басқаша бір бейне бердік дейді. Баланы айтып отыр. وَتَبَارَكَ ахсанул халиқин. Алла тағала не деген керемет жаратушы деп Алланы сөретіп келеді. Осылайынан адамның жаратылыс сатыларын айтып келеді. Енді адамның өмірі туралы айту керек ау деп қалған кезде, бір 60-70-80 жылдық өмірді де Алла қазір бір айтат шығар десең, Алла тағала бірден «Сумма иннакум бa'да залика ламайитун». Содан кейін сендер міндетті түрде өлесіңдер дейді. «Сумма иннакум яумал қиямати тубғасун» дейді. Содан кейін сендер қиямет күні және қайтадан тірілесіңдер. Ана ғалым айтады, Алла тағала жаратылысты суреттеп ананың жатырындағы эмбриологиялық кезеңдерді айтып келді. Енді өмірді айтады ғой деген кезде бірден переход, бірден өтіп кетті дейді өлімге. Анау 60-70 жылдықты өмірді айтпай-ақ қоя салды дейді. Саналы түрде тастап кетті Алла тағала дейді. Неге? Бұл да нені білдіреді дейді? Алланың алдында бұл 60-70 жылдық өмір бір сәт дейді. Бір найзағайдың жарқылы сияқты дейді. Пай-пай өмір өтесің ау бір күні, тиясың ау мына қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір өтесің ау бір күні, болмағандай жүрмегендей сенде біз. Кетеміз ау, ай кетеміз пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз. Кету үшін келгенбіз деп бабаларымыз жырлап кетеді сол үшін. Өмірді найзағайдай жарқылға теңейді. Кішкене ғана уақыт дейді бұны.